ерте шығып алған жоқпыз ба сабаққа? Жоқ, жоқ ғой, жаңа осы жерге шақырғам негізі таксиші. Келе атыр ма? Келе қан сияқты ғой. Қалыстығың қайда? Іші қалдым да. Салон ба? Е, көйлек қалай көйлек? Е, әдемі болып тұр көйлек. Е, просто еңбек пән мұғалім ғой, сәл көйлек киіп барайын деп батян көйлегін киіп аламын. Е, дұрыс қой, мұғалімсің ғой. Дұрыс қой. Настрой қалай бүгін? Екінші күн дегендей деп қой. Е, настрой жақсы ғой, бірақ кешеге деген көңіл күй жоқ жоқ. Кеше жаман ұрыстың ғой, білесің ба? Тұрдың ғой мұғалімдердің бәріне, анау уақытта, мынау уақытта деп айқайлай бердің ғой. Е, қалай ұрыспайсың? Жұмыс жасам маған ғой, оқушылар дайын, менше тупой оқыған оқушылардың бәрі. Тупой оқыған. А, оқушылар демекші, мен қалада танысым бар еді ғой, құдаша ше. Yeah, қалды yeah. Сабақ береді ғой ана центрда мектепте Айман ба Айман ше сонымен yeah. сөйлестім короче мақтаншақ анау айтады екі оқушымыз мектептегі америкада оқып жатыр дейді ғой америкада америкада оқып жатыр қалада короче альфа академия дейтін ағылшын тілін үйретіп оқушылардың бәрін америкаға оқуға жіберетін центр бар екен сондай білім беретін орталық ана жерде гарвардтан назарбаев университеті әл фараби университетінің мұғалімдері оқытады екен да онлайн оқи берсең болады 1100 оқушы оқиды екен қазір жақсы ғой біздің оқушыларды да бірдеңе тығайық та тығып тығып алайық деп сонда жаңағы альфа академия оқушыларды дайындай ма сонда америкаға оқуға иә дәл өзі бір жақсы жері ағылшынша үйретеді екен сен де өзің қатысып біліп алсаң болады ғой иә өзім де үйреніп алсам болады ғой иә ертең бір жиналысқа барған кезде ана гарнода бір отпай ма ағылшынша уелком ту деп иә хелло май френд такси не қылды келіп қалды ғой деймін біз кіміз жаңа мектепке барғаннан кейін жаңағы қара альфа академия деген ше сайтта қараймын ғой мектепке барып кабинетке барып иә жайлап жүре берейік онда жүріп кет кеше ғана келістік қой бірге жүрмейміз деп е қап бір бірімізді көріп қалса бітті іштен артық информация алмай қаламыз қуасың ба екеуміз бөлек бөлек келетін болсақ күніге таксиге мына жерге 2000 теңге беріп айлығым жартысы таксимен кетейін деп тұр ғой таксиге ақша беріп беріп такси көз болып кетпейік қумашы сен бара берші бар е қарным ашып тұр жаман ше таңертең сен енді бір нәрсе жей салайын деп қала дегенде ашып қалсам дәріден басқа ешнәрсе жоқ қой енді сөйтіп екі дәрі жеп алдым жынысың ба е мен асханаға барамын да жаңағы пирожки мирожки кофе анау мынау аламын да директордың атына деп жаздырып кетемін неме көзің бақырайып жатыр шүкір шүкір қазір 80 мың теңге айлық аламыз ауылдың директорынан 20 мың аз алатын шығармын шүкір қазір қалада е мысалы бірдеңе деп жатырмын ба барса алса енді көзің бадырайып бір пирожкиге жылайын деп тұрсың ғой 30 теңге пирожки құмаш сосискасымен аламын иә ал ал барш болса изи кофе аламын саламатсыздар ма қалайсыздар бүгінгі күндеріңізге сәттілік жақсымын шүкір рахмет иә айтпақшы көйлегіңіз әдемі екен со иә әдемі көйлек алып алдым енді ішіне бір әдемі адам алып алсам нақаз сіз бірінші рет көрдім мен де сізді бірінші рет көріптім екінші рет көргіңіз келе ма нақаз мен есімім дүйсен болады осы мектепте еңбек пәнінен сабақ беремін айсұлу айсұлу қолыңыз тура менің анамның қолы сияқты екен жұмсақ па жоқ бес саусағы да түгел да просто жиналыста жолығамыз саламатсыздар ма осы неге үнемі позитивный жүреді мыналар ма иә осылар неге өтеді енді еңбек пәнінің мұғалімдері мен физруктар постоянно позитивте ғой бізде өздерің де білесіңдер ғой так е макс асханадағы пирожкилерің 150 теңге деген не деген сұмдық директорсың сөйлесіп арзандатып қойсайшы е пирожкиді қайтесің неге келе бересің е айттым ғой саған келе бермеші деп біреу біреу көріп қойсаңшы жындысың ба отдел кадры жібереді мына документтердің бәріне қол қойып берсін деп если что мен де мұғаліммін ғой мына жерде неменен қорқа бересің е бір нәрсе бүлдіріп жүрсің ба жоқ ғой біреу біреу көріп қоймасын деп жатырмын ғой біліп қойғ көзіме қарашы кәні көзің әдемі әдең иә саламатсыздар ма кешіріңіз мақсат бимұханович мұғалімдердің документтерін алып кете берейін бе иә иә әкелеріңіз ей нойдан секретаршка ала аласың ба не формасы ғой
бұрынғы директордың тусқаны ұшты ғой. Қош? Е, ол вообще ана бастаушылардан салып келетін мұғалім екен ғой, сол жаққа қайтадан өзіне қорттым. А, на секретарь кім? Менің тусқаным ғой. Е, тусқан, тусқан деп бөтіктен тартып аласыңдар, ә? Мен өлгенім. Балзы, балзы. Балзы, балзы деп. Үйленбеген соң қақтың балзысың енді. Не штатный балзылар, не штатный. Е, не штатный. Өлтіресіңдер ә сондай да? Әлесіңдер ә неме жүре? Қой, мен кетмеймін, документтер бер. Келемеш, келермеш, келермеш баш. Көп көп келмеймін, мен жұмыстармен ғана келемін. Балзы деп қояды. Немен? Құрметті мұғалімдер, ана директор сымақ бар ғой, сол барлық мұғалімдерді біртіндеп кабинетіне шақырып жатыр екен. Соған барлықтарын кешікпей барыңдар, сол үшін тұрады да ырбиып маған әңгіме айтады ғой, білесіңдер ғой. Айсұлу айтпақшы, сен де барсың группада, сен де кешікпе міндетті түрде, сен де бар, иә. Құрметті мұғалімдер, ана директор сымақ бар ғой, сол барлық мұғалімдерді біртіндеп кабинетіне шақырып жатыр екен. Соған барлықтарын кешікпей барыңдар, сол үшін тұрады да ырбиып маған әңгіме айтады ғой, білесіңдер ғой. Айсұлу айтпақшы, сен де барсың группада, сен де кешікпе міндетті түрде, сен де бар, иә. Шіркін, менің дауысым бір таза директордың дауысы ғой. Так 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 группа. Берік, сен жақын жерде жүрсең, маған кіріп кетші. Бір гүл сатып алу керек болып тұр срочно. Мен сенімен бірге. Келесі. Саламатсыз отырыңыз. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Қош көрдік. Есіміңіз кім? Айсұлу. Осы мектепте биология пәнінен сабақ оқимын. Мақсат Бегімхан. Макс десеңіз деп болады. Мақсат десеңіз болады. Кім? Маржан. Маржан. Екі кофе. Екі кофе? Иә, екі кофе. Тез, тез, тез. Документтеріңіз сексесін болады ма? Иә, иә, әрине. Тұрмысқа шықпағын деңіз. Мына суретте өтті әдемі түсіпсіз. Рахмет. Мына расписание бойынша көрдіңдер ма бәрін? Маржан, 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 Маржан. Мына екі кофе кімге? Директор мен Айсұлға. Да, Берік. Келдің ба? Все, қашыға мен. Менің қазір 9-шы сыныпқа сабағым бар еді, бара берсем бола ма? Кешіріңіз. Ау. Бара берсем бола ма? Қайда? Сабаққа. А, иә. Құжаттарыңыз бәрін тексердім. Жақсы, бәрі ойдағыдай. Сәттілік тілеймін. Иә, енді рахмет. А, қол. Кетіп. Жақсы. Сәттілік тілеймін. Айсұлу деген мұғалім бар екен ғой, басып кетіп қалды соған. Қыз? Иә. Қайтса анау коридорда сол сағат келген қыз ба? Білмеймін, әдемі қыз екен. Ғашығып қалдым, ойлашы. Жассыңдар, бойдақсыңдар, қазір жүріп қалсыңдаршы. Бірақ абайлан, ана білесің ғой. Бәрібір қадамыңда отыр ғой, сен шалт бассаң, тыңдың ғой болды. Шалт бассаң, ауылда жатыр қорадың. Ауылда аспанға қарап, қымыз ішіп, қазғарта жеп, жылқыға мінеп. Уайымдамашы, өз өзіме қарап жүрмін ғой. Или шалып басасың ба? Жоқ. Қарап жүрмін, уайымдамай қойшы. Е? Иә. Абайлап жүр. Кофе. Иә, екімізге алдыртқан ғой. Сен ғой жүріп қалған. Күтіп отырмын ба ана жерде? Кофе алдыртып қойып. Маған ба? Иә. Кім директорлар ішетін кофе мынау? Иә. Вообще қатал болып кететін шығарсың, ә? Шебірей ме? Шебір, шебір. Қазір қос қоймадың ба? Жоқ, ішсейші. Енді ана жаңалықтардан досын ұлға өлтіріпті деп анан алдан кейін. Ет жоқ ой. Ондай жоқ па? Қош. Дәйт! Документтердің бәрін алып кел маған. Не қоясың ғой? Қорқыттың ғой? Иә. Жаман қорқып кетсің. Қой, мен көп отырып қалған жоқпын мына жерде. Барайыншы, иә. Аман бол.
Көріп қалып қалып. Артық отыруға қорқатын болды. Иә. Бұрын сен? Да, қыз бізін абайла. Қорқпаш, ойнаш. Әдемі екен ә, бірақ ә? Сап-сарыны қойған, бландинга. План бойынша жұмыс жасаймыз, иә? Чётко уайымдамаңдар, как положено сөйлеп, берік, не істедің? Күлді алдында ішіне сәлем Айсұлу, қалың қалай, сабақтарың біткен соң кабинетіңе соғып кет деп жазып кеттім. Молодец, хат, Гүл, Айсұлуда тұр, значит, уайым жоқ. Молодцы, молодцы, күшті, ризамын. Так, директорге тоже хатты. Все, енді мен жақсылап тыңдамаңдар. Қазір директор кабинетінде хатты оқиды да, таңғалып ол деп ойлана бастайды. Сол кезде Айсұлу Гүлмен нәз болып деп директорға келеді. Сөйтеді де екеуі ути-ути-ути деп айтқан кезде бәріміз қазір жүгіріп барып телефонға түсіріп масқарасын шығарып осындай жұмысын асыра істеген үшін пайдаланған үшін деп акиматқа жазып видео көрсетіп дайындап қоямыз. Вау, өте күшті идея, басыңыз қатты дейміз сіздің. Сен сам директор боласың. Мә, сіз сияқты қатты ойланасам ғой шіркін. Болды уже бір адам бар. Сен кезекке тұр, е, очередь. Ағаштан түрлі бұйымдар жасауға болады. Одан бұрын теріске анекдот есіме түсіп, соны айтып берейін, короче. Бір күні орманда қоян жүгіріп келіп, шұңқырға түспей өтіп кеткен ғой. Енді ол шұңқыр осы уақытқа дейін қоянға толған шығар. Қоясың ба? Сол ағаштан түрлі бұйымдар жасауға болады дедім ғой. Сенесіңдер ма, сендер сенбейсіңдер ма, білмеймін. 7-ші класта ағаштан туфли жасап мектепке киіп барғам ғой мен. Айттым ғой сенбейсіңдер деп. Жасаған мен. Мәсісімен жасаған еші. Қоятындар қа, үй тапсырмасын берем. Отыр, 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 отыр. Қозғама, қозғама, отыр қазір. Ка, білмейін. Үй тапсырмасына оқтау тақтай жасап келесіңдер. Түсіндіңдер ма? Біртіндеп тексерім кәдімгідей. Ровно шығу керек. Нан илеген кезде түп түзу болатындай. Кімдікі әдемі соны 5 шығарамын ғой жылдың соңына. Түсіндіңдер ма? Кәдім, келесі 9-10 класқа дейін 5 қойып жүре беремін. Әдемі қылып жасап алып келіңдер. Біртіндеп тексерім. Болды, бара беріңдер. Айжан, болды айтып қойын, бір 7-8 вариант болады, арасынан таңдап жіберемін өзіңе. Сәт, гүліңізге рахмет. Әдемі екен. Есі де күшті. Дейсен. Жоқ, ештеме. Нәзік жанға, нәзік гүл ғой. Өзіңізге арнайы алдыртқан едім ғой. Иә. Осаңызшы. Бәрі дайын ғой, камера бәрі дайын ғой. Кіремізді басып, бұм, мен түсіру оны. Сізде әдемі сұлу жаңаға. Жәлі баш, мен атып кіремізді баға деп ойдым. Өйтіп тұршы болай керіп. Иә, не болып қалды? Неге түсіріп жатсыздар? Ана Рүскіл апайдың туған күні бүгін. Кабинетін қателесіп кіріп кеттік. Сіздер қаншама жыл осы мектепте жұмыс жасап жүріп, қай кабинеттің қайда орналасқанын білмейсіздер ма не? Жаңа сіздің қабылдауыңызда деп ойлап қалдық та, соған бәріміз туған күн мен деп. Кешірім сұраймыз, біз қателесіп кетіппіз. Кешіріңіздер. Келесі жолы барлықтарыңыз бірге қателесіп кетпеңіздер. Мақсатбек Мұханович не болып кетті? Өзім де түсінбедім. Сіз ренжімеңіз. Кейін бір анықтап білермін. Сіз бара берсеңіз болады.
Айсылу. Ну, сізге. Рахмет. Тағы да. Сау болыңыз. Рахмет. Мен сендерге адам сияқты айттым ғой, дұрыстап дайындалайықшы деп. Венера саған айттым ғой, енді пән мұғалім есігін ашып дайын тұрсын деп. Беріп, видео камераға түсір де, директор айтсын екен. Болды, акиматқа жіберу ғана қалды. Мен отырайыншы ана жерге, 5 жыл болды армандап жүргеніме. Неужели болсын, істей алмаймыз? Негізі Асхат ағай, Роза емес тюльпан берген кезде ұстап алатын едік қой. Е, қойшы е, қойшы, не қуып тұрсын? Асеке ана, күлмен открытка 75 теңге алып бересіз ба? Жабыңдаршы қолыңды, берем ақшаңды, өлдің ба ақшадан? Берем, жабыңдаршы екеуің вообще сөйлемеш! О, Асеке нан? Түріңіз бұзылып кетті, кешегіден қайтып кеткен тамақ құсап, мында қоясың ғой жаңа. Қойшы. Е? Тыныштық па, не болды? Проблема ғой баяғы. Не проблема, не болды, айтсайшы. Ой, бүткіл план бытыс кетті ғой ямай. Шақырмайсыз тұрмайсыз сонда план мұлаған құратын кезде. Бір кабинетімізде бір шетте қалып кетіп жатыр ғой. Резко бара аламыз ғой, айтпайсыз тұрмын. Не болып қалды, не план? Ой, анау Айсұлу бар ғой. Соның директордың кабинетіне кіргізіп, бүл-бүл жаңағы алып, екеуін кезі ұстап жатқан жерінен салам алейкум деп видеомен түсіріп акиматқа бердік пе деп ойлаймын. Сөйтіп? Болмай ма? Есік ашылмай қалды. Ооо, есік проблема емес қой. Менімен бір ақылдасып кеңесіп тұрсаңыз да, бір отвергімді аламын да, бүйтіп бұрайын да кетемін ғой. Бүйтіп бұрасаң ашылады, бүйтсең бұрасың жабылатын қылып, күшті бір істеп беретін емін. Сен ұмытып кетіп тұрмын ғой. Сол ұмытпасаңыздаршы мен өзім, біз еңбек пәнінің мұғалімі біреу ақ өзі. Қой, жақсы, кеттім мен. Жақсы. Сәуле. Ұмытпаңыздар. Алло, Макс қайдасың? Кабинетте ойланып отырмын. Сол ойланып отырған нәрсенің жауабын таптым ғой мен. Далаға шықсай тездесін. Босай тез шықсай. Давай. Баурабала.